Ал Бұқар Жырау ауданы Керней ауылында Керней саябағы ашылды. Аталмыш шара Астана күнін қарсаңында өткізілді. Мереке аясында елбасының өңірлерді жасылдандыру және туған жер бағдарламасы аясында саябаққа тал отырғызылып, ауыл өнерпаздары өнер көрсетті. Аталмыш шараны Керней ауылдық округі мен Көкбөрі Керней баба қоры бірлесіп атқарды. Керней ауылының орталығындағы саябақ Көкбөрі Керней баба қорының қолдауымен ашылды. Ал ағаштар орман шаруашылығы бағынан әкелінген. Мұнда 160 қайың көшеті егілді. Күзде тағы да қарағай талын отырғызу жоспарлануда. Саябақтың аумағы 1400 шаршы метр. Енді бұл алаң абаттандырылып, талы күй жұмыстары алдағы уақытта да жалғаспақ. Ал бар жұмысты ауыл халқы мен орман шаруашылығы қызметкерлері атқарыпты. Саябақты ашуға жалпы 800 мың теңгеден астам қаржы жұмсалған. Негізгі қаражатты кәсіпкер Ұлан Әбдіханов аударған екен. Саябақ мәселесін көптен бері ауыл азаматтары айтып жүрген. Алайда оған арнайы қаражат қарастырылмағандықтан көпшіліктің ұсынысы кейінге шегеріліп келген. Енді міне халықтың арманы орындалды. Ауыл тұрғындарының айтуынша жасыл желек көбейсе ауа тазарады. Сондай-ақ ел жұрттың бір мезгіл демалуына да септігін тигізбек және орталық көшеге сән беріп тұрады. Ауылымызда саябақ ашылып, мынандай жас ағаш талдар отырғызылып жатқанына өте қуаныштымын. Ертең-ақ бұл бала шағамыздың келесі ұрпақтың игілігіне жасалып жатқан шаруа. Біздің уақытымыз өтіп барады енді мысалы. Негізі бұл жастар үшін, ұрпақтың келешегі үшін істеліп жатқан игі шара. Ертең бір 2-3 жылдан кейін келсеңіздер жігіттер, осы саябақтың ішінде жайқалған бұл ағаштың ішінде мүмкін әңгімелесерміз деген тілектемін. Елге бірлік, еңбекке береке берсін. Көкбөрі Керней баба қоры бұған дейін осы ауылдағы девиантты балалар оқитын облыстық мектепке де жәрдем берген. Сонымен қатар басқа да шараларға қолдау көрсетіп келеді. Ондағы мақсат халықтың әлеуметтік төмен топтарына қайырымдылық жасау, әрі жергілікті елді мекендерде атқарушы билік органдарымен мемлекеттік бағдарламаны бірлесе атқару дейді шараны ұйымдастырушылар. Елбасымыздың қане жаңғыру мақаласының аясында туған жер бағдарламасында экология және абаттандыру деген бағыт алатын болсақ, соған сәйкес ерікті түрде елге жерге деген сүйіспеншілігімді сөзбен емес іспен көрсетеді. Тек қана қордың емес жергілікті тұрғындардың да қатысуымен болып жатқан бұл іс әрекет болашақта бұл істің біз жемісін көреміз деген ойдамыз. Бұл әрі де кеңейтіліп, мына жердің бәрі тегістеліп, қосымша демалыс орындары салынады деген үміттеміз. Осынау қайырымдылық шарасы жастарға өнеге және басқа да ауыл азаматтарына үлгі болмақ. Болашақта бұл саябақ кеңейтіліп, абаттандыру жұмыстары жүргізілмек. Тиісті шараларды атқаруға қайырымдылық қорының мүшелері мен жергілікті әкімдік те атсалыспақ. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.